Ассаламу алейкум, таңын WhatsApp-пен, түсін Twitter-мен, кешін Инстамен аяқтайтын біздің сүйікті көрермендеріміз таң дидарлы болғай, аптаның айшықты жұлдызы, күннің екінші күні, аптаның екінші күні деп жатырмыз, сейсенбі сәттілікке толы болғай. Я армысыздар, ақтөбеліктер, сейсенбінің сәтінде Рика телеарнасымен болған көрермендерімізге қайырлы таң тілейміз. Ал біз әдеттегідей арайлап атқан таңды өздеріңізбен қарсы алуға дайынбыз. Я қымбатты көрермен, сіздерге апта, осы апта күндеріңіз көңілді, апталарыңыз арайлы, айларыңыз айшыққа толы болсын. Апта тек Ақжолтай жаңалықтарға толы болғай. Енді демалыс күндері қазақ жұртшылығы көрісу күнін атап өтті. Шынар, барлығымыз білеміз, адамдар бұл күні арасындағы бұрынғы өкпе ренішін кешіріп, араздықты ұмытып, бір-біріне амандық саулық тілейді. Көктемге аман есен жеттік деп дастарханға жайып, үлкендерге сәлем беріп, құттықтап жатады. Көрісу Қазақстанның батыс өңірінде сақталған қазақтың ежелгі дәстүрі. Биыл да Наурыз мерекесінің бастауы жаңа жылдың бас ретінде тойланатын көрісу күнін ақтөбеліктер 14 Наурызда атап өтті. Енді бала кезімізден 14 Наурыз көрісу күні біз үшін ерекше есте қалатын мерекелердің бірі болатын. Сол күні ауыл балалары үйді аралап, олардың жасын құтты болсын деп берген тәттілерін қалтамызға сыйғыза алмай бір марқайып қалатын едік қой. Енді қай жерде болсын, бір-бірмен кездескен ауыл тұрғындары қол алысып, жасын құтты болсын деп құттықтасып жататын. Әрбір үй 14 Наурызда сандығының түбіндегі қыс бойы сақтаған бар тәттісін шығарып, қазан толы болсын деп дастархан жаятын еді ғой, шынайы есіңде ме? Иә, ештен кеш жақсы. Бір жасыңызбен құрметті көрермен, еліміз тыныш, туған жеріміз аман болып, әрбір жаңа күн әр отбасына шат көңіл, бақыт және береке сыйласын. Кешіріңдер, мені де ағайындар, көктемнің мен көрнекті күшін алам, табындырды табиғат тылсымдары, әр жыл сайын көріспек үшін адам, әр күн сайын қауышып жүрсін бәрі. Сәлеміміз қашанда түзу болсын, бірімізге берген сәлеміміз дұрыс болса, әуелі сауап аласың, екінші сыйластығың артады. Сондықтан сәлем түсермей, әлем түсермек емес пе? Өте дұрыс. Енді мәре сәре болып, демалыс күндері үлкенге барып, сәлемдесіп, хал жағдай сұрастық. Енді біздің елімізде қалай сәлемдесетін білеміз осы тұста. Келесі бейне материалға назар аударайық, онда ерекше сәлемдесу рәсімдері топтастырылған, көрейік барлығымыз бірге. Әр елдің салты басқа, иттері қарағасқа дегенде, әлем елдерінде сәлемдесу рәсімдері әртүрлі. Кейбір елдер әдеттегі қол алысумен қатар үлкен сәлемдесу салтанатын өткізеді. Назарларыңызға әлемдегі ең қызықты сәлемдесу рәсімдерін ұсынамыз. Көптеген елдерде тіл шығару әдепсіздік болып танылса, кейбір жерде тілін шығарған жан жазаға тартылады. Тіл шығару Тибет халқына жат емес, себебі олар бір-бірін көргенде тілдерін шығарады. Бұл рәсім 9-шы ғасырда бастау алған. Сол замандағы Тибет елінің көсемі Ландарманның тілі қара болған деседі. Тибет халқы өзгелерге өздерінің жауыз емес екендерін көрсету мақсатында бір-бірін көрген кезде тілдерін шығара бастайды. Бұл дәстүр өз жалғасын әлі күнге дейін табуда. Тувалу еліндегі сәлемдесу дәстүрі өте қызық. Полинезияда орналасқан Арал мемлекетіне саяхат жасаған жандар жергілікті халықпен жақындасу әрекетіне дайын болу керек. Бір-бірін көрген бойда екі жан бір-бірінің беттеріне жақындап терең демалады. Бейтаныс жанды үйіне қонаққа шақырған кезде моңғолдар оған хада деп аталатын жібек не мақта маталы жолақ береді. Әдетте оның түсі ақ, кей кезде көк я жасыл болуы мүмкін. Хада ұсынылған кезде келген қонақ оны екі қолмен алып басты изеуі тиіс. Хада ұсыну мен алу рәсімі үлкен құрметтің белгісі. Ал Жапон халқы сәлемдесу рәсіміне аса мән береді. Бір-бірін көрген кезде олар иілет. Жастар өзара бастарын изеп амандасады. Ал татамиде тізерлеп отырып жерге қарай иілу керек. Кенияға сапар шеккен жандар Масай тайпасын кездестіреді. Масай тайпасының халқы бір-бірін көргенде билей бастайды. Би арқылы олар бір-бірімен амандасады. Сәлемдесу биі адаму деп аталады, яғни секіру биі. Билеген кезде шеңбер жасап, ырғалып,
секре бастайды. Ал Гренландия сияқты арктикалық аймақтардағы эскимостар не инуиттердің туник деп аталатын сәлемдесу рәсімдері бар. Бұл дәстүр отбасы мүшелері мен ашық жандар арасында кеңінен таралған. Жүздескен жандардың бірі мұрынның ұшы мен жоғарғы ернің екінші жанның қолына я бетіне тигізіп терең дем алады. Ал Филиппин елінде сәлемдесу рәсімі жас ерекшеліктерге байланысты әрқилы. Мысалы, жас жігіт үлкен кісіні көрген кезде ол басын изеп, оң қолымен үлкен кісінің оң қолын ұстайды. Кейін саусағының ұшын оның маңдайына тигізеді де «мано по» деп айтады. «Мано» қол, «по» құрмет деген мағына береді. Біздің еліміздің барлық дерлік арналарында түріктердің сериалдары, кинолары көрсетіледі. Оны бір рет болса да көрмеген адам кемде кем шығар. Сондықтан түрік қандастарымыз қалай амандасатынын бәрі білетін шығар. Сонда да айтып өтейік. Олар өзінен үлкен адамның оң қолын алып, сүйіп, оны маңдайына тақайды. Ал үлкен кісі оның иығына қолын қойып, сәлемін қабыл алғанын білдіреді. Қытай халқының дәстүрлі сәлемдесуі кау-тоу деп аталады. Сәлемдескен кезде қолдарды бүгіп, иілу қажет. Әйел азаматтардың сәлемдесу рәсімі ваньфу деп аталады. Олар қолдарын біріктіріп, оны денесінің бойымен төмен қарай сырғытады. Кау-тоу дәстүрі аңызға айналған Куанди патшаның билік еткен тұсында бастау алған еді. Сол заманда бұл дәстүр патшалармен амандасқан кезде және неке қию, үйлену сияқты салттарда қолданылған. Ал кәріс халқы бір-бірімен амандасқанда чілім ю дейтін болған. Онысы тамақ іштің бе деген. Сірә шашының жанына батқан бұқара қарны тоқ болса, амандық сол деп ұғымса керек. Алда кәріс фирмасына жұмысқа тұра қалсаңыз, сізге алдымен бір ай бойы кіммен қалай амандасу керектігін үйретеді екен. Деңгейі өзіңізбен шамалас адамның қасында бірдей ғана бас иесіз. Дәрежесі өзіңізден жоғары чоның, яғни фирма директорының алдында барынша бүгіліп, иіліп сәлем беруге тура келеді. Тіпті кейде үлкен басшының алдында жерге жығылып, маңдайды жерге тигізетін жайттар әлде бар. Тай елінің амандасу рәсімі вай деп аталады. Бір-бірлерін көрген жандар алақандарын біріктіріп, бастарына қояды. Содан кейін иіліп, савадди деп айтады. Ежелден келе жатқан вай сәлемдесу дәстүрі әлі күнге дейін күллі Таиланд елі бойынша өз мәртебесін жоғалтпаған. Қымбатты телекөрермен, неке тамаша сюжетімізге көз түрдік. Енді Шынар, байқайсың ба, біздің ұйықтап жатырған кезде бір селкетіп қалатынымызда бір аспаннан түскендей. Иә, адам тез ұйқыға еніп, тыныс алуы баяулаған сәтте ағза адам өліп бара жатыр деп ойлап қалады екен. Сондықтан қорқыныш механизмі іске қосылады екен. Ми рефлекторлық деңгейде аяқ қолға жиырылып, адамды оят деген белгі береді. Ол ұйықтап кету мен өліп кету арасында айырманы көрмейді. Өзін өзі сақтау инстинкті әрдайым іске қосылады. Сол себепті селт еткен соң біз ояны бәрі дұрыс па деп тексеріп көреміз. Ал кейін көзіміз жеткен соң қайта ұйқыға етеміз. Ал мұны алдын алу үшін ұйқыға барынша байсалды болу керек. Миға күш түсірмеңіз, әйтпесе ол сізді дереу оятады. Ал біз жатар алдында не істейміз? Енді телефон қарап жатып ұйықтап кетеміз, немесе бар проблеманы жатар алдында ойлаймыз ғой. Иә, ұйқыңыз тыныш болсын десеңіз, кітап оқыңыз, немесе тыныштандыратын классикалық ән тыңдаңыз. Иә, таңертең ұйқыңыз қанып, жаңа күнді бастауға энергияңыздың мол екеніне көз жеткізіңіз. Иә, ендеше келесі әнді көңілімізді көтеріп алу үшін тамаша әсем әнге кезекке берейік. Шынар, екеуміз бір билеп алсақ. Сіземісің жүрегімнің, сен деп соғарым.
түсімде бес өмімдесің, көңілімнің төріндесің, өмірдегі сенсің бағалы. Байсалдысың, байыптысың, махан ғана лайықтысың, лайықтысың сен бақытты болған жаным. Мөлдірімсің, кәусірімсің, балдәуренім, балшағымсың, орындалсын жаным қалауы. Де бәрі әрқашанда мен үшін қымбат. Мұңайсам бірге мұңайасың, қуансам бірге қуанасың, өзіңе жазған әнімді тыңда. Қызғалдағым ізгарманым, өзгелерден қызғанамын. Махаббаттың бір келіміз туын құлатпай, бізден барын аямасын, құшағында аяласын, өмір жолын мәңгі жылатпай. Қол ұстасып ашырамай, қиындыққа төзіп оңай, бір жүрейік жашалымыз тауып жарасын. Ешқашанда біл алмайды, түсінбейді, оғалмайды, жалғыз жандар бақыт бағасы. Қарақат қарақ қара көзім, сендегі ақыл сана сезім, бәрі де бәрі әрқашанда мен үшін қымбат. Мұңайсам бірге мұңаясың, қуансам бірге қуанасың, өзіңе жазған әнімді таңда. Қарақат қара қара көзім, сендегі ақыл сана сезім, бәрі де бәрі әрқашанда мен үшін қымбат. Мұңайсам бірге мұңаясың, қуансам бірге қуанасың, өзіңе жазған әнімді тыңдап. Ақыл сана сезім, бәрде бәрі арқашанда мен үшін қымбат. Мұңайсам бірге мұңаясың, қуансам бірге қуанасың, өзіңе жазған әнімді тыңда. Қарақат қара қара көзім, сендегі ақыл сана сезім, бәрде бәрі қашанда мен үшін қымбат. Мұңайсам бірге мұңаясың, қуансам бірге қуанасың, өзіңе жазған әнімді тыңда. Қымбатты телекөрермен, неге көңілімізде таң атпастан көтеріліп қалды? Енді Шынар, осы біз Гиннестер кітап туралы жиі айтамыз, адамдардың ойға келмейтін дүниелерді жасағанын айтып таңғалудан ешқашан шаршамаймыз. Ал кітаптағы мыңдаған рекордшылардың арасында ең жылдам тасбақа, ең мамық қоян және ең мықты қақпашы иттер де бар екен. Иә, ал дәл қазір жануарлардың рекордтарына аса көңіл аударайықшы. Мысалы, жер бетіндегі ең ауыр жүректің салмағы 680
сексен килограмм. Ол көк китке тиесілі. Жер бетіндегі ең кәрі шошқа канадалық Эрнестина атты шошқа. Ол 2014 жылы 23 жас 76 күнінде өлген. Бұл шошқа осы категориядағы рекордты әл остап тұр. Енді сонымен қатар бұл кітапта жапондық пудин деп аталатын футболшы итте бар. Ол қақпада 1 минутта алдыңғы екі аяғымен ең көп топты қайтарған деген критериямен кірген. Пурин өзінің қабілетімен бір жылдың ішінде адамзатты екі рет таңғалдырды. Ол қаңтар айында 11 доп қайтарса, бірнеше ай өткеннен кейін 14 доп қайтарған шынар. Ал ең ұзын мүйіз категориясын америкалық Лейзи Блюграсс атты екі жеңіп алған. Оның мүйізінің ұзындығы 297.8 сантиметр. Ал ең ұзын жүн Франчески атты ақштық қоянға тиесілі. Оның жүнінің ұзындығы 36.5 сантиметр. Я, сонымен қатар ең жылдам таспақа атағын англиялық Берти атты таспақа жеңіп алған. Ол 1 сағатта 0.6 миль жүреді. Және 100 метрді 6 минутта жүрбетеді екен. Ал бүгін 16 наурыз күн сейсенбі, ауа райы жылып келеді. Жақын арада жылы тондарымызды шешіп, күн сәулесіне шомылып, алда бізді керемет күндер күтіп тұр. Қымбатты телекөрермен, бүгін қандай мерекелер бар екен? Ал бұны дәл қазір бірге білейік. Бүгін экономикалық қылмысқа қарсы күрескен кеңес және ресейлік ішкі істер министрлігі қызметкерлері мен ардагерлерінің кәсіби мерекесі. Бұрын бұл мерекені социалистік мүлікті ұрлауға және спекуляцияға қарсы күрес бөлімдерінің қызметкерлері атап өтетін. Бұл ведомство 1937 жылы 16 наурызда КСРО ішкі істер халық комиссариаты бас милиция басқармасы жанынан құрылды. Сонымен қатар бүгін республикалық ұланның құрылған күні. Ол Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен құрылды. Ұлттық ұлан және әскери құрылым болып саналады, әрі Қазақстан қарулы күштерінің резервіне кіреді. Сонымен қатар 16 наурыз тосын әрекеттер күні. Сондықтан бүгін бұрыннан армандап жүрген ойыңызды жүзеге асырыңыз, күйбең тіршіліктен бір күнге демалып, өзіңіз қалаған іспен шұғылданыңыз. Немесе жақыныңызға тосын сыйлық жасаңыз. Алдымен сыйлық маңызды емес, көңіл маңыз деген қағиданы естен шығармауымызға жет. Сондықтан кез келген сыйлықты берген кезде оны алып жатқан адамға арнап жылы сөз айтуды ұмытпаған жөн. Көбінесе біз ер адамдардың мерекеде емес кенеттен тосын сый алғанды ұнатамыз. Жақыныңызға тосын сый жасап, оның көңіл күйін көтеруге не кедергі? Енді не сыйларыңызды білмей бұл сіз үшін басты проблема болса, шынардың айтар жағымды жаңалығы бар? Я, менің қолымдағыдай бюти бокс сыйласаңыз, кез келген арудың көңілінен шығатыныңыз анық. Я, енді бұл Әлетек косметикасы, Әлетек үйде күтім жасауға арналған өнім. Өнімдер 90% табиғи ингредиенттермен тұрады. Ал бұл боксыда не бар? Көзді ашып жұмғанша жаз мезгілі де келеді. Сондықтан қыздар денемізді қалыпқа келтіріп, артық майдан арылатын кез келді. Мұнда антицеллюлиттік сыворотка, арықтауға арналған спрей және мен мына скрабқа тоқталғым келедім. Дене скрабы, теңіз тұзы, балдырлар және устрицаның қабығы ұнтағы қосылған скраб тері жасушаларын тиімді тазартады. Қалпына келтіреді, теріні дәрумендер мен минералдармен қанықтырады, токсиндер мен артық сұйықтықты кетіреді. Енді оларда тегін жеткізу қызметі де бар. Байланыс номері 878-775-87-88 номері. Және де Инстаграм Летик астыңғы сызықша Ақтөбе, сіз астыңғы сызықша кезет. Я, құрметті көрермен, ал дәл қазір арнамызда жарнама, жарнамадан кейін көптеген қызықтар сіздерді күтеді. Жаңа таң жақсылыққа жетелесін, жамандықтың бәрі де кете берсін, сейсенбінің мен айтқан сәтті күні дәл осылай көңілді өте берсін. Я, құрметті көрермен, эфирде әдеттегідей жаңа таң бағдарламасы және біз Ақниет екеміз сіздерге осы апта сәттілікке толы болсын деген тілектеміз. Я, әрине, әрқашан менің жанында отыратын Шынар Төлеміс па бүгін эфир тізгінде және де мен Ақниет Жеткірбай сіздерге 1 сағат көлемінде позитивті көңіл күй сыйлауға барынша біз тырысатын боламыз. Енді бүгінгі эфиріміздің тақырыбына оралсақ, таң қалдырған, там сандырған көрме. Иә, әлемде көрмеге қойылған ерекше заттарға арналған мұражайлар бар. Солардың біразына тоқталайық. Енді
Қымбатты телекөрмен, алғашқысынан бастасақ, Филадельфиядағы мюттер мұражайы әлемдегі ең ежелгі коммерциялық емес ойымдардың бірі. Мұнда адамдарда болатын көптеген бас, ми аурулары таңсырылады. Музейде Альберт Эйнштейннің миының бір бөлігі сақталған. Және 139 адамның бас сүйегі қойылған. Сондай-ақ, өткен ғасырлардағы медицина құралдарын тамашалауға болады екен. Екінші Канкундағы су асты мұражайы. Мексика Канкун су асты мұражайында маржан өсіруге көмектесетін материалдардан жасалған 500-ден астам мүсін қойылған. Олар су астында 4521 шаршы метрді алып жатыр екен. Келесі рамион мұражайы Осака, Жапония рамионының жапондықтардың дәстүрлі кеспе тағамы екені бәріне мәлім. Тіпті оған Осака қаласында тұтас бір мұражай арналған. Мұражайда келушілер рамионның пайда болу тарихын біліп, өз қолдарымен рамион әзірлей алады. Мұражайда 800 қалта рамионмен безендірілген туннель де бар екен. Төртінші иттердің қарғы бауларына арналған мұражай. Англия мұражай 12-ші ғасырға жататын қамалда орналасқан. Мұражайдан қарғы баулардың алтын жылатылған барокко кезеңнен бастап, қазіргі кезге дейінгі барлық түрлерін тамашалауға болады. Сирек кездесетін жәдігерлердің бірі 15-ші ғасырдағы мастиф тұқымды итке аюлар мен қасқырлардан қорғау үшін тағылған қарғы бау. Өте қызық, келесі Нидерландыдағы микробтар мұражайы Амстердамдағы мол мұражай әлемдегі ең кішкентай организмдермен таныстырады екен. Ол Нидерландыдағы ең көне Nature Artis Magistra зообағының ішінде орналасқан. Тамаша, мінекей қымбатты телекөрермен сіздерге пайдалы ақпарат ұсындық деген ойдамыз. Енді әдеттегідей шынара бағдарламамыздың бас демеушісіне оралсақ, K7 сіздерге сәтті күн тілейді және әр отбасының үйлі болу арманын орындау мақсатында көптеген акция мен жеңілдіктер ұсынады. Сіздер K7 Group-тен Абырой және Алия тұрғын үй кешендерінен пәтерді Шаңырақ және Баспана Хит 7-20-25-5-10-20 бағдарламалары арқылы ала аласыздар. Алия жаңа тұрғын үй кешеніндегі шаршы метрдің бағасы өте тартымды 120 000 теңгеден басталады. Сізге www.aliasxkasim.kz веб-парақшасы бар екенін еске саламыз. Сайтта компания Алия тұрғын үй кешені объектінің артықшылықтары туралы ақпарат таба аласыздар, сондай ақ қоңырау шалу функциясы және онлайн чат арқылы менеджерлермен хабарласа аласыздар. Ал егер сіздің зейнетақы шотыңызда жинақ жеткілікті болса және оның мерзімінен бұрын алу мүмкіндігі болса, онда бұл қаражатты бастапқы төлем ретінде қолданып, K7-нен пәтер алу мүмкіндігі бар. Толығырақ K7 Group сату кеңсесінде немесе Отбасы банк немесе Халық банк веб-сайтында. Зейнетақы шотынан қанша ақша алуға болатындығын оны бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының мобильді қосымшасынан көруге болады. Содан кейін сіз мобильді қосымша арқылы да шот ашасыз. Жалпы барлығы тек желіде, тіпті ешқайда барудың қажеті жоқ. Ал автотрейд бағдарламасымен көлігіңізді пәтерге айырбастай аласыз. Бұл оңай және ыңғайлы. Сіз жаңа құрылыстардың бірінде жаңа тұрғын үйді таңдайсыз. Содан кейін жаңа пәтер сатып алу кезінде сіздің автомобиліңізді әділ баға бойынша есепке алады. Бағалау құны нарықтағы бағадан жоғары, сондай-ақ машинаны өзіңіз сатып, уақытыңызды зая кетірмейсіз. Мекен жайы Ғайса Жұбанова көшесі 13-ші үй 14-ші кеңсе. Қымбатты телекөрермен, бізде санаулы секундтарға жарнама, жарнамадан кейін қонақжай студиямызға мейманымыз келетін болады. Арна қосулы болсын. Ассаламу алейкум, алаш жұрты. Бүгінгі күн табысы да мазмұнды болғай. Ендеше біз бағдарламамыз жалғаймыз. Қонақжай студиямызға меймандарымызға келіп жетті. Құрметті көрермен, бүгін біз таң қалдырған, тамсандырған көрме тақырыбында әңгіме құрған болатынбыз. Және осыған байланысты сөзге тие кетейік. Қаламыздағы Құдайберген Жұбанов университетінде жақында артхаус ұйымы ашылған болатын. Және бүгін біздің студиямыздың төрінде артхаус ұйымының мүшелері таныс болыңыздар. Бисеналина Камшат, Ұлықпанова Азиза, Шырақбаева Зухра және осы ұйымның жетекшісі Гайрулаев Мадияр. Қош келдіңдер. Көңіл күйлерің қалай? Жақсы. Жалпы енді бірінші сұрақтан бастайық. Артхаус ұйымы туралы айтып кетсеңдер, мақсаты қандай? Артхаус ол студенттік клубтық ұйым, жаңадан ашылып жатқан. Оған дейін ондай ұйым болған жоқ.
комитет департаментин көмегімен біз оны ашып отыр, кафедраның көмегімен. Бұл ұйымның мақсаты студенттерді, жаңадан келіп отқан студенттерді бірінші курстан бастап суретке, өнерге баулу, қол өнер, сурет, бүкіл бағыттарда адамды дамыту және болашақта соны мамандық ретінде алып қалу. Жалпы енді бұл ұйымға мүшелік не береді? Мүшелік ол адамға ең алдымен жеке даму береді. Жеке дамудан кейін бізге неше түрлі заказдар, тапсырыстар келіп жатыр. Ол тапсырыстар адамның өзінің күшіне байланысты бөлінеді. Сол бөлінгенге байланысты және бізге сол бөлінген арқылы сол қаражат түседі. Сол қаражатқа ие болады. Және болашақта сол выставкадан көрмелерден алынған диплом грамоталар портфолиоға салынады да, жеке жұмысқа кірген кезде опыт работаға саналатын болады. Енді қыздар, сіздерге сұрақ. Бұл идея кімнің басына келді? Кім ойласа және ұйымды кім ашты? Бұл идея ең бірінші өзінің, яғни өзінің кураторым. Және де өзінің бастамасы осы ағайдан болған болатын, Қалмен Сағыныш Мергенұлынан. Және де біздің қазіргі руководитель деп айтады ғой, басшымыз Мадиярдан. Екі адамның идеясы болған. Біз соны ағай бізге ұсынды осындай идеяны. Біз соны қолдап, бірге жиналып, ұйымшыл болып, осы студенттік клуб ұйымды ұйымдастырдық. Тамаша. Түсінікті. Жалпы енді жақында алғашқы ұйымның алғашқы шарасы өтті. Мың тағзым сізге, дәрігер. Осы шара туралы айтып кетсеңдер. Бұл шарада біздер коронавирус кезінде, пандемия кезінде қайтыс болған дәрігерлерге алғысымызды білдіру үшін бұл шараны өткіздік. Бұл шарада 50-ден астам суреттер бар. Көбінесе дәрігерлердің аттары ұмытылып, немесе жай соцсетте, интернетте, ғаламторда алдымыздан өтіп кетеді, біз оларды есімізге алмаймыз. Айтып, біз өзіміздің сыйластығымызды, сол дәрігерлерге сыйластығымызды, өзіміздің рахметімізді білдіріп ұйымдастырдық. Керемет. Жалпы енді дәрігерлермен қоса мұғалімдердің де портреттері салынған болатын, қателеспесем. Жалпы бұл кімнің идеясы? Алдымен суретті салу, ол коронавирус басталғаннан кейін орталарында сондай келді. Дәрігерлер қайтыс болып бастағаннан кезінде біз уже түсініваттық, то что бұл әлі аяқталмағанын. Бұл идея өзіміздің Саныш ағайымыздың идеясы болып табылады. Ол біз жай ғана соны дамытып жердік. Енді қыздар, ұйымға кез келген студент мүше бола ала ма? Кез келген студент мүше бола алмайды. Бұл Артхаус ұйымына біздің тек Жұбанов университетінің студенттері мүше бола алады. Тамаша, суреттер қол өнер шеберлігі. Таныстыра кетсеңдер, қанша уақытта жасалады, жалпы қандай техникамен салынған? Немен салынған? Бұл сурет карандашпен салынған. Бұл суретке жалпы жоқ дегенде 2-3 күннен артып кетеді. Ең алдымен адамның салған кезде көзінің, мұрнының, ернін келтіру өте қиын. Бастапқы уақыт соған кетеді, бір күн соған кетіп қалуы мүмкін. Карандашпен портрет техникасында салынған, портретист техникада жанрында. Бұл Кенжеғалиев Олжабай ағамыз, дәрігеріміз, жаңағы болған выставкалардың қатарындағы адам, білініп тұрған. Жалпы барлық портреттер осы қара қаламмен салынды? Иә. Түсінікті. Тамаша. Енді сіздердің неке төс белгілеріңізге менің көзім түсіп отыр. Сіздерде бір-бірден, ал сізде неке екеу қызық болып тұрғаны. Бұл қандай төс белгі? Нені білдіреді? Бұл жерде екі төс белгі. Бірінші төс белгім ол тәуелсіздік мемлекеттер достастығының атынан үздік студент атандым 2020 жылы. Және де осы 2020 жылы 90 айында Қазақстанның үздік студенті атанған болатынмын. Тамаша. Сол төс белгілері. Енді алдағы жоспарларың қандай? Нені мақсат қылып қойып жатырсыңдар алға? Ұйымның қандай мақсаты бар? Алдағы жоспарда енді кезекте менің және де бірінші курс студентінің Өсер Жандарбек екеуміздің алдағы көрмеміз бар. Бұл жерде мысалға суреттерді таныстыра кетсем. Бұл көрмеден мен екі үлгі ретінде екі суретті алып келдім. Бұл қарапайым қарандашпен салынған сурет. Бұл жерде біздің
жаңағы Қазақстанның қызыл кітабына енген жануарлар бейнеленген. Және де осы алда болатын көрмеміз осы Қазақстанның қызыл кітабына енген жануарлар жайында болады тақырыбы. Бұл жұмыс жайғана қарапайым қарандашпен салынғанмен, бұл өте шыдамдылықты талап етеді. Бұл әр жануардың пішінін келтіру оңай емес. Қанша уақыт кетті? Бұл бір суретке бір күнде уақыт кетеді, если толық отыратын болсаңыз осы жұмысқа. Бір күн уақытында бітіруге болады. Тамаша. Енді бұл суреттерді сіздер салдыңыздар, иә? Енді басқа да қандай көрмелер болады? Болашақта тәуелсіздікке арнап батырларға арналған көрме болу керек. Одан оның алдында бізде Зухрас дейтін Marvel студияға және университетіміздің мұғалімдерге арналған выставка болу керек. Зухрас дейтін. Және Камшаттың архитектуралық ғимараттарға байланысты выставкасы болады. Содан кейін бізде өзімізде де Шолпан дейтін қыз бар, ода түрлі түсті карандаштармен боялған выставкалар болады. Жалпы план выставка деген ол жазға дейін жетеді. Тамаша, енді қыздар, алда келе жатырған Наурыз 22-ші біздің мейрамымыз, төл мейрамымыз деп жатырмыз, баршаңызға құтты болсын, еңбектеріңіздің жемістерін көріңіздер. Енді отбасыларыңызды, жақындарыңызды, ұстаздарыңызды құттықтаймыз десеңіздер, мархабат камерамында. Мен өзімнің мектебім, иә, Құмса жалпы білім беретін орта мектебінің ұстаздарына осындай нәтиже жеткізген ұстазыма алғысымды білдіргім келеді. Соның ішінде атап өтіп кетсем, Айнабек Тойбазар ағайыма осының маған суретке түс деп ең біріншіден жаңағыдай маған кеңес берген сол ағайым болатын. Сол ағайым үлкен рахметімді айтқым келеді. Және де отбасымды алда келе жатқан мерекемен құттықтаймын. Тамаша. Сіздер? Мен Алла қаласындағы Алға мектеп гимназиясына келе жатқан төл мерекемен құттықтағым келеді. Осы төл мереке келе жатқан мол бақыт алып келсін бәрімізге. Тамаша. Енді бүгінгі студиямызға қонақ болып таңғы уақытта, таң сәріде уақытыңызды бөліп келгендеріңіз үшін мың алғыс айтамыз. Еңбектеріңіздің жемісін көре беріңіздер. Жалпы сіздер үшін жыл жақсы жаңалықтарға толы болсын. Ендеше қымбатты көрермен, мінекей Шынар, өзің таныстырып өтсең бүгінгі қонақтармен. Иә, бүгін біздің эфирімізде қонақта болған Артхаус ұйымының мүшелері қайтадан атап өтейін. Бейсенәлі Кәмшат, Лұқпанова Азиза, Шырақбаева Зухра және осы ұйымның жетекшісі Гайрулаев Мадияр. Тамаша. Енді қымбатты көрермен, Наурыз мерекесі баршаңызға құтты болсын. Күндеріңіз көңілді, апталарыңыз арайлы, айларыңыз айшықты. Жыл сіздер үшін де жақсы жаңалықтарға толы болғай. Біз сіздерді бейсенбі асыға күтетін боламыз. Ұжымымыздың дайындаған қызықтары сіздер үшін өте көп. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Тек қана жақсы күн болғай.